Şimkentte жол апаты жас келіншектің өмірін жалмады. Оның 3 баласы оңбай жараланған. Үшеуі де ауруханаға жеткізілді. Оқыс оқиға түн ортасында болды. Екі жеңіл көлік бетпе-бет соғылған. Қатты соққыдан біреуі тіпті 400 метр жерге дейін ұшып кеткен. Бірақ ішіндегі екі жігіт те аман. Тек жеңіл жарақат алыпты. Екінші көліктің тізгініндегі жігіттің де жарақаты ауыр емес. Тек қасындағы 27 жастағы келіншегі сол жерде жан тапсырды. Art жақтағы 3 баласы да ауыр жараланған. 5 және 3 жасар ұлдар мен 1,5 жасар бүлдіршін ауруханада жатыр. Дәрігерлер әсіресе кенже қыздың жағдайы өте ауыр дейді. Түрлі бас ми жарақаты мен басқа да дене жарақаттарымен келген кішісіне ота жасалынды. Іш қуысына қан кету белгілері мен хирургтармен жетелдірді. Қазіргі таңда 3 науқасымызда жансақтау бөлімшесінде жатыр. Кішісінің жағдайы өте ауыр. Өкпенің жасанды желдендіру аппаратында әлі толық өзінде емес, есі сол кома жағдайында жатыр.